Бұл бізде бірінші есеп. Онда келесі екінші есеп жазайық. Екінші есеп бізде x квадрат алынған 7x, x алынған 4, тең 12, 4 алынған x деп берілген екен. Келесі есеп өте маңызды. Енді қарайықшы. Келесі есеп шығарған x квадрат алынған 7x, x алынған 4, тең минус таңбаны жіктеймін де алымына жіберемін. Минус таңбаны жіктесек x алынған 4 болады. Бөлімдер оқса керек қой. Минус таңбаны жіктедім. Ал x алынған 4-тегі орнына ауыстырдым, минус алымына жазады. Минусын көрдіңіздер ме? Орнына ауыстырдым, минус таңба шықты, оны алымына жазып қойдым. Мағынасы өзгермейді. Енді екеуінің бөлімі ұқсас болғанда теңдіктің екі жағында бөлімін қалдырып жазуға болады. Бірақ бөлімі x тең емес 4 деп жазамыз. Тең 4 болса мағынасы жағдай. Яғни 4 болса 4 пен 4 0 болып қалады. 4 пен 4 0 болып қалады. Мағынасы бөлімі ешқашан 0 болмайды. Бір бөлімге 0 деген сияқты болмайды. Ешқашан бұл жер 0 болуға болмайды. Сондықтан x алынған 4 тең емес 0-ге, яғни x тең емес 4-ке болуы шарт. Сол шартты орындаған жағдайда онда x алынған 4 пен x алынған 4 не дейміз? Қалтырып жазамыз. Қалтырып жазсақ не қалады? Алымда x алынған 7 тең минус 12x. X квадрат алынған 7x қосылған 12 тең 0. Алдыңғыдай жіктейсіз сақ болады. Я былай жіктеймін. X алдыңғы сабақтарда өткеніміз 12 деген не? 4 бөлінеді 3. Екеуін көбейттім x квадрат. Екеуін көбейттім 12 шықты. Енді екеуін көбейтемін 4x. Екеуін көбейтемін 3x. 7x шығу керек. Шықты бірақ минус 7 болу керек. Ол үшін екеуінің алдына минус жазылу керек. Онда 4 пен 3-тің алдына минус жазылу керек. Көрейік. X пен x көбейтсек x квадрат. Минус 3 пен минус 4 көбейтсек 12. Минус 4x. Минус 3x. Екеуін қосқанда ортасы шығады. Шығып тұр. Яғни қалай жіктеу болады екен x алынған 4 және x алынған 3 деп жазамыз. Еске сақтап алдық. X алынған 4 және x алынған 3 деп жазуға болады. Жеке-жеке нөлге теңейміз. X тең 4, x тең 3. Бірақ бізге нені қабылдама дейді? 4-ті жауапқа қабылдама дейді. 4-ті қабылдамаймыз, шешім болмайды, 4-ті қабылдама деп тұр. Онда жауабы ең соңғы жауап 3 қана болады екен. Онда біз келесі. 4-75, 8x алынған 12, 4-75. 8x алынған 12, қосылған 2 алынған 5, 4x алынған 8 тең 0 депті. Алымы не болмау керек? Әр қашан 0-ге тең болмау керек алымы. Онда былай жазамыз. 4x алынған 8 тең емес 0-ге, 4x тең емес 8-ге, x тең емес 2. Бөлімі әр қашан 0-ге тең болмау керек бөлімі. Енді алымын қалдырып шығарамыз. Алымы. 4-75 8x алынған 12 қосылған 2 алынған 5. 4-75 деген не деген сөз ол? 100-75 қысқарады 25-ке 4-тен 3 деп шығады. 4 шығады, екіншіден 3 шығады. Онда жазамыз. 4-тен 3 8x алынған 12 мынан жақсы алмай қойсақ болады, өзі жақсы алынбапты ғой. 4-тен 3, x қосылған 5 тең 0 деп шығарамыз, иә? Алымын 0-ге тең деп, бөлімін 0-ге тең емес дейміз. Бөлімі ешқашан 0 болмайды. Ал жеке-жеке көбейтсек, біріншісіне көбейтсек, 8 пен 4 қысқарады, 6x. Екіншісіне көбейтсек, 4 пен 12 қысқарады, 3, 3, 9. 4 пен 12 қысқарады, минус 9 шығады. Минус x қосылған 5 тең 0. Иә? Тең 0. Енді есептеуді бастайық. 6x'ten x tasam 5x ya 5x 4x 4-75 8x алынған 12 x қосылған алынған 5 4-тен 3 4-пен көбейт қысқарды 6x болады. Екіншісін 3-тен 4 қысқарады 9 дұрыс x бұл жерде мен қате жазып қойдым. Не? Қосылған 2 алынған 5. Ал бұл жерде ше. Қосылған 2 алынған 5 тең 0. Енді шығарайық. 6x-ке x қоссам 7x. Иә? 6x-ке x қоссам 7x. Минус 9-ға минус 4 қоссам. Минус 14 мына жаққа 14 болып өтеді. X тең 2. X алым x тең 2 деген жауапты қабылдасын дейді. Бөлімі қабылдамасын дейді. Онда екі орта шешімі жоқ. Өйткені екеуін де қанағаттандыру керек қой. Ал бөлімі тең емес 2 болсын дейді. Алымнан 2 шыққандықтан бұл 2 тең емес деген бұл жауапты қабылдатпайды. Содан кейін шешімі жоқ болады екен. Түсінді ма? Онда кел. Я берісін жақсылап жазып алайық. 1 бөлінген 2 алынған 8 алынған 1 бөлінген 2 алынған 2 тең
Bizge bilgene 1, 2 alıngan 11, alıngan 1 bölünген 2, alıngan 10 degen eken. Ya, körüp tursuzlar gay. Onda tike ortak bölümge keltire bereyik. Ortak bölüm 2 alıngan 8, 2 alıngan 2. Yani 2 alıngan 2 gerek, 2 alıngan 8 gerek. 2 alıngan 2, alıngan 2, alu men alu aytat, kosulgan 8 bolady. Ya, kelesi şak ortak bölümü. 2 алынган 11, 2 алынган 10. Биринчиси 2 алынган 10 керек. 2 алынган 10. Экинчисине 2 алынган 11 керек. Сонда не болот? Минус 2 кошулган 11. Түшүнүп атырбыз ба? Энди реттөө жүргүзсөк болду. X пен X кыскарады. Неше чыгат экен? Биринчиден 6 чыгат экен. 2 алынган 8, 2 алынган 2. Келесин эсеп жалайык. Kıskarat, minus 10, 11, 91 çıkart. X alıngan 11, X alıngan 10. Ya, al indi köbeytemiz. Köbeyi aşayık, proporsiyonu sap köbeytek. Köbeysek 6, X alıngan 11. Bu yerde ne anıta bulamız? Anıta olsun. X teng emes 8'ge, X teng emes 2'ge, X teng emes 11'ge, X teng emes 10'ga. Ya, indi proporsiyonu sap. 6, X алынган 11, X алынган 8, X алынган 2 болуп чыгат экен балдар. Түшүнүп атырбыз ба? Энди түшүнүп жазсак 6 траверсин ашайык. X квадрат алынган 12, я 12. Келесиси минус 11 X кошулган 110 тең. Келесин ашсак x квадрат алынган 2x алынган 8x кошулган 16 деп чыгат экен. Так, эми нече көбөйтөбүз биз? 6га көбөйтөбүз. 6x квадрат минус 10га минус 11 деп алсак минус 21, 16га көбөйтөтүн болсок минус 126 x. 6га 110'ды койсоң 660. Де? Тең x квадрат алынган 12 кошулган 16. Өткүзөйүк. Сонда 5x квадрат чыгат экен, я балдар. 5x квадрат минус 10 кошулган болады да, минус 116x. 16'ны алатын болсок 660'дан 16'ны алайык. 650 646 болуп чыгат экен. 646 тең 0. Энди дискриминант чыгарабыз деген сөз. 644 çıkardı bu yerde. Niye 644? Tak, endi diskriminant ketti. 116'nı kvadrattaymız. Tak. Alamız 5 köbeytu. 4 köbeytu 644. Yani 644'ti 20'ye köbeytemiz. Onu kumun 800, odan alıp sayımız 13.456. Yani 576 çıkardı ballar, ya 576 deyken tümürden çıkan çıkan çabuk çıkardı. Yani yerden 116 plus minus 576 deyken 24 kvadrat alayım. 24 çıkardı 10. Sonra bizde x1 ne çıkardı eken? Yani 116'a 24 kosamız. 116'a 24'ü kossak 140 110'a besek x1 14 çıkardı. X2 ikincisi 116'dan 24'ü alamız. 116'dan 24'ü alamız. 92'ni bölümümüz 10'a. Sonra 9'dan 2 degen cevap çıkardı. 2 cevap da duruz. 14 yani 9'dan 2 degen cevap çıkardı. Belisin jaksıla bap karab alınızlar. 1 алынган x'nin 4 derecesi teng boladı bizde 5x kvadrat alıngan 35 deyin. 5x kvadrat alıngan 35. Şimdi karayıkşı. Jaŋa aynımal engizgende kaysın a deyimiz. Jaŋa aynımal engizgende bir müşenin oranına ekinci jaŋa aynımal engizgimiz. Yani bu yerde x kvadratı biz t de bolayık. X kvadratı t deyitin bolsaq onda yazamız. 1 алынган x'nin kvadratı bizde t bolsa minustan bağı köbeytiretin bolsaq t kvadrat
Kosulgan 5'ti alıngan 36 teng 0 bolup çıkar. Al endi biz jüktüm adısını koldanayık. Pas sayın koldanıp jürümiz. T. T. 36 degen 9 bin 5. 9 bin 4. Ya. 2 ün köbeysem t kvadrat çıkadı. 2 ün köbeysem 36 çıkadı. Bırak 2 ün köbeysem 9 t. Kosulgan 2 ün köbeytip bozsam 4 t. Bırak bizde 4 t'nin kaldı kanday bol görüp minus bol görüken. Yani jürgen minus koyatın bolsa ondan jürgen ne koyul görüp minus koyulu kerek. Endi görek. Tam en tını köbeytetim mesela t kvadrat. Minus 4 bin 9 bin minus 36. 2 ün köbeysek 9 t. 2 ün köbeysek minus 4 t. Sonda ne çıkartken bizde? 5 t çıkadı eken. Al onda esep deyitim olsa onda biz yazamız. 2 ün bırgıp 2 ün bırgıp yazamız. T kosulgan 9 t alıngan 4 teng 0. Jeke jeke 0'ge teñeyimiz. T teng minus 9 t teng 4. Энди акеп t'ni x kvadratning o'rniga qo'yamiz. X kvadrat t t degan birinchi ratdan ne chiqdi? Minus 9 chiqdi, biroq bundan chechim chiqmaydi. İkinci ret t degenimiz ne çıktı? X kvadrat teng t, t degenimiz 4, x teng plus minus 2 cevabı minus 2 men 2 degen cevap çıkadı eken. Tüsündü mü? Onda biz kelesi ikinci işlemimiz görsöz. X kosulgan 6, kosulgan x kosulgan 3'tün kvadratı, ya alıngan x kosulgan 3'tün kvadratı alıngan minus 20'dan 9 deydi. Qaysın jaŋa aymalı engizemiz. Öttem mühiyat qaraŋızlar, kişkene awırıq boluu mümkün. Al köbeytip berek birinşi. X köbeytek, x kvadrat kosulgan 6x alıngan. Formulu men aşatın bolsaq qanda x kvadrat kosuu 6x kosulgan 9 bolat. A kvadrat kosuu 2a kosuu b kvadrat dep aldıŋı taqırıptar ötkemiz. 1 teŋ minus 20'dan 9. Ya? Minus 20'dan 9. Endi qarayıq. X kvadrat kosulgan 6x ne deymiz? T deyip alayık. Sonda 1 bölüngen t alıngan 1 bölüngen t alıngan 1 t kosulgan 9 teng minus 9'dan 20 deyip duradı eken. Gördük ba? Yani x kvadrat kosulgan 6x ne deyik? T deyip. T. T kosulgan 9. Yani jaŋa aymalı x kvadrat alıngan 6x'i bir t degenmen almastırdık. Bul jaŋa aymalı almastır deyip atıladı. Endi ortak bölümge keltirek. T t kosulgan 9 oy. T kosulgan 9 bizde kanday bolat? Ortak bölümü boladı. Bu jerge t kosulgan 9 beremiz. T kosulgan 9 bu jerge t beremiz. Minus t teng minus 20'dan 9. Al t bizde ne bolmau kerek? T teng jer karek 0 bolmau kerek. T minus 9 bolmau kerek. Ya t men tıksa proporsiya jasaymız. Proporsiya jasaymasak 9'dan köbeytekşi. Ya 9000 көбейтетін болсақ минусты астына жазсақ. 9000 көбейсек не болады балалар? 9 t t қосылған 9 болады, иә? Пропорция жасап отырмыз. Минус 20 мен 9 көбейтеміз. Минус 20 көбейтіп 9 дейміз. Енді 9 мен 9 қайтеді. Екі жақ көбейтіп болғанда қысқарады. Бөліп жерсек болады. 9 мен 9 қайтеді. Қысқарады екен. Онда не шығады екен? T квадрат қосылған 9 t минус 20. T kvadrat kosulgan 9 t alın kosulgan 20 teng 0. Tik desek de bolat. Nemese diskriminant tik de. Tik deyilsek. T t 5 bin 4 bolat. Gördünüzdür mü? 2 ün köbeytim t kvadrat, 2 ün köbeytim 20. Köbirek üretik aldığınız taqırtın barlığında osı turalı üretilgenmiz. 2 ün köbeytik 5 t. 2 ün köbeytik 4 t. Sonda ne şıqadı eken? 9 t şıqıp tur. Yağni 2 ün birgip, 2 ün birgip yazamız. T kosulgan 5 mine 2 ömürge. T kosulgan 4 teng 0. Sonda ne şart eken? T teng minus 5 jäne T teng minus 4 şart. Endi oryna kep koyamız. Oryna T degenimiz neydi bizde? X kvadrat kosulgan 6x. Yani X kvadrat kosulgan 6x teng minus 5. Ekinci ret. X kvadrat alıngan 6 2 kosulgan 6x. Ne teng? T mız mine T. Yani minus 4. X kvadrat kosulgan 6, X kosulgan 5 teng 0. Diskriminant tekserek. 6'nın kvadratı 36 alıngan 20. 4, 5, 20 çıkadı. Sonda neşe çıkadı eken? 16. Minus 6 plus minus 4 bölüngen 2 eken.
Sonda x bir neşe adıken bir yerden balar? Minus 6'a minus 4'te olsam, minus 10. 2'ye besem, minus 5. Minus 6'a 4'te olsam, minus 2'ye 2'ye besem, minus 1. X 2'den minus 1 deyken cevap çıkartıken. Sizin batırımız mı? Onda kelesinden çıkarayım. X kvadrat kosulan 6x kosulan 4 deyken diskriminant. 6'nın kvadratı 36 alınan 4, 4, 16 deyken 20 çıkartıken. Ya? Diskriminant çaksa ölemiz öyleyiz. Minus 6 plus minus 20'dan 2 tuburasında 5 çıkart. 4 bin 5'ini göbeydiğinizde. Bölümün 2, 2'nin çakşan sırtına çıkartın bulsak. Çakşan işte minus 3 plus minus tuburasında 5. Bölümün 2 çıkart, 2'nin 2 ayda tıkıskarat. Sonunda bizden oylağan cevabımız çıktı degen söz. Bu bizde 3-cü esep eken. 4-cü esemiz. Jaŋa aynımalıbız eŋizge öt-ötte muhiyat karayık. 4-cü esep. X kvadrat alıngan 2, X kvadrat alıngan 2, bizde alıngan 1 depti. Sosun keyin tağı bölcek dep karap otursuzlar ğa, ya? X kvadrat alıngan 2, kosulgan 2, X kvadrat alıngan 2, alıngan 2 teŋ 1 depti. Şimdi hatırımız var. Yani de kaysın tadıyımız, özünüzde belirli olup kalay. Yani x kvadrat alıngan x ne deyimiz? Bərin ortam. X kvadrat alıngan x, x kvadrat alıngan x, alıngan x, alıngan x. Onda x kvadrat alıngan x ne deyimiz? Ta deyip, jana aynımalı engizemiz. X kvadrat alıngan x deyim ta. Ta, ta alıngan 1, alıngan ta kosulgan 2, ta alıngan 2, deyim 1. Yani ne isteyimiz balılar? Ortak bölüm. Dürüst aytasızlar. T alıngan 1, T alıngan 2 ortak bölümü bizde. Ya, endi bu birinciye T alıngan 2 gerek, ikincisine T alıngan 1 gerek. Al köbeytirik. T, T alıngan 2 köbeytilu gerek, alıngan T kosulgan 2 men T alıngan 1 köbeytilu gerek, teng 1. Bu yerde proporsiyası sağlamak için t teng emes 1'ge bolu kerek, t teng emes 2 bolu kerek. Şimdi birdin aslında bir bar deyip proporsiyası jasay berek. Birinci keted eken köbeytek. T alıngan 1, t alıngan 2 gördünüz mü? Proporsiyası bulay keted. İkincisi. T alıngan 2, alıngan t kosulgan 2, t alıngan 1 gördünüz mü? Mine. Proporsiyası jasay berek bulay, bulay. Şimdi rette ona rette birik. 2 10 köbeytemiz t kvadrat. 2 10 köbeytemiz minus 2 t. 2 10 köbeytemiz minus t. 2 10 köbeytemiz kosulgan 2 teng t kvadrat alıngan 2 t. Alıngan, jakşan işine köbeytemiz. 2 10 köbeysek t kvadrat. Ya? 2 10 köbeysek minus t. 2 10 köbeysek kosulgan 2 t alıngan 2. Şimdi rettep jürgizik tağı t teng alıngan 3 t kosulgan 2. Ya 2 kosulsa. T kvadrat alıngan 2 t ne jerin çıkarayık? Minus t kvadrat gördünüz mü? Minus t kvadrat. Minus t'a 2'nin kosulsak t bolad. Ol aldındağı mı? Minus t bolad. Minus minus kosulgan 2 bolad. Karayış t kvadrat kaytet. Kıskarad. 2 minus 3 tüm jaka kosu 3 t bolad. T kvadrat minus 3'ti kosulgan 2. Mınau ne deyit? Minus 2'ti tını kossam, kosulgan 3'ti. Kosulgan 3'ti bolad. Alıngan 2 teng nolu bolad. Minus 3'ti men 3'ti 2 men 2 kaytet. Kıskarad. Sonda t kvadrat ne bolup kaldı bizde? T kvadrat teng nol. T teng nol çıkadı eken. Al t degenimiz ne edi bizde? X kvadrat alıngan x ne boldu? Nol boldu. X kvadrat alıngan x teng nol. Nol bolsa bolad. 2 on almak gerek, nol bolsa bolad eken. X jaksan sırna çıkarsak, x alıngan 1 teng nol. X teng 0 және x teng 1 деген жауаптар шығады екен. Бұл бізде 4-ші есеп. Есеп қараш, 6-ші есеп. X квадрат қосылған 1 бөлінген x па? Алынған x. Енді қараңыздар, жаңағы есеп оқсай ма? Иә, оқсайды. Қандай орын ауысқан түрі? X квадрат қосылған 1 бөлінген x не дейміз? Т дейміз. Яғни x квадрат қосылған 1 бөлінген x т десек, x екінші түрі қандай? Ta desek, ikinci türü bir bölünge de bolat. Orın ausqan türü gördünüz mü? Bulay tur, orın ausqan türü. Onda qalay yazamız. T alınğan bir bölünge ta de 2 de 3. Ortak bölümü t. Mın jerde ne keteng? X 0-ge teng bolmau kerek. Bunu x kvadrattan çıkpaydı. T ortak bölüm t-ni beretin bolsaq. T kvadrat alınğan 1 t
Тең 2 ден 3. Енді ортақ қойым жасайық. Пропорция жасайық. 2000 көбейтеміз. 2 т квадрат алынған 2 тең 3 т. 2 т квадрат алынған 3 т алынған 2 тең 0. Дискриминант тексереміз, е? 3-тің квадраты қанша болды? 9 алынған 4 көбейтіп 2 көбейтіп минус 2. Sonra minus 2 min 2 bölünse 4, 4, 4, 16, 25 çıkardı ki. Alar canı isipteyimiz 10 ayırak. 3 plus minus 5 bölüngen 2, 2 kanday. 4 diskriminant jaksı bilesizler. Tıbırgan çıkardı ki 2 çıkardı ki 3'ke 5 toğısak 8, 4'ke bölsek 2. 2'nci tı 2 ne çıkardı ki? 3'ten 5 talamın minus 2, yani minus 2'den 1 çıkardı. Eke boruna koyam. Koyayga. X kvadrat kosulgan 1 bölüngen x ta. Ta dep koyduk. Tımız kança çıktı? 2 çıktı. Proper çıksayımız. X kvadrat kosulgan 1 ten 2x. Ötküsek. X kvadrat alıngan 2x kosulgan 1 ten 0. Ya? Bol x alıngan 1'nin kvadratı ten 0 degen siz. Diskriminant tekserseniz de olad. X ten 1 degen cevap şıgadı. Kelesi sep. Kelesin koyamız. Tığa, x kvadrat kosulgan 1 bölüngen x ten minus 2'den 1. Proporsiyası sayımız. 2 on kubitim, minus 1 üstüne yazısak da bulan ne? 2 on kubitim, 2x kvadrat kosulgan 2 ten minus x. 2x kvadrat kosulgan 2, kosulgan 2 ten 0. Diskriminant tekseremiz. 1'den kvadratı 1 alıngan 4 kubitim, kubitim. Minustan çıkpalat, şeşim yok. Sonda şeşimin en son cevap ne olat? Bir gana cevabı ten bir deyip yazıp koyduğumuz bol bizde 6-cı esep. Onda kelesi x kvadrat alınan 9 x kosulgan q ten 0 bolsa deydi. Ya 0. Jani bizge bir 2 şeşim çıksa deydi. Kvadratın tengdeğinin tübürleri x1 x2 kosunusu 34 bolsa deydi. Yani 4 x1 kosulgan 3 x2'nin kosundısı bizge 34 bolsa deydi. 34 bolsa Q'du tabınız deydi. Q nege ten? Ya? Q nege ten? Endi bastayık. Birinci. X1 men X2'nin köbeyip kosmosu ne? X1 kosulgan X2 nege ten? X1 kosulgan X2 minus B bölüngen A. Minus B bölüngen A degen de B nege ten? Minus 9. Bölüngen A degenimiz 1. A 1. Tüsündü mü? Sonda ne şart eken? Bu yerden x1 kosulgan x2'miz bizde 9 şart. 2 minus şok bolad. Q degenimiz şu. X1 men x2'nin köbeytinisi. X1 köbeyti x2 ten q bölüngen bar. S bölüngen ağoy. Sonda q çıkadı. S'nın oranına q da kelemiz a 1 geten. Sonda q çıkadı. Sonda biz x1 men x2'nin tabu gerekemiz de q'du tabuğa bolad. X1 men x2'nin tabu için 2 evine ne kuraymış? Cüye kuraymış. Cüye. Yani 4x1 kosulgan 3x2 ten 34. Ya? Şimdi karaymış. X1 kosulgan x2 bizde 9'a ten. Cüye kuraymış. Birincisi, ikincisini 3'e kubitek. Al bastayık. 4x1 kosulgan 3x2 ten 34. 3'e kubitek. 3x1 kosulgan 3'ün x2 3'e besiniz 27. Şimdi 10 jağına 10 jağına alıp tastayık. Ya? 10 jağına 10 jağına alıp tastaydım bosa karanızdaş. Alayık. 4x1 x1 de x1 kaladı. 2 un alsaq. Kısqaradı. 34'ten 27'n alsaq. 7 kaladı. X1 7 çıktı. X1'den oranına 7'ni koyam. Mine. 7'ni koysam x2 kança çıkadı? 2 çıkadı. 2 çıkardı. Al mağan Q'du tap dedi. Q degen ne? Q'du tap dedi. Q degen x1 men x2'nin köbeytinisi deydi. X1 men x2 bar ğoy köbeytinisi. 7 köbeytip 2 ten Q degen söz. Sonda Q bizde 14 degen cevap çıkardı eken. Tüsündü ma? Onda biz kelesi esep kötüyük. 4-cü esebimiz kanday eken bizde 4-cü x kvadrat alıngan n x. X kvadrat alıngan n x алынган 3n тең 0. Тең 0, тең 0 нақтылы түбір болу керек дейді. Нақтылы түбір. Дискриминантты 4 түрмен қарастырамыз. Нақтылы түбір деген бар екен. Қараңыздаршы.
Birinci, ax kvadrat kosulgan, tağı da formulanı çetine yazıp edin, ya? Kosumca. Ax kvadrat kosulgan, bx kosulgan, s teng 0 teng deyinde. Ya? 0 teng deyinde. Diskriminantı 0'den ülken bolsa, 0'ge teng deyinde, 0'den ülken bolsa, naqtılı tübir boladı, naqtılı. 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 Yani diskriminant 0'ge teng deyinde, 0'den ülken bolsa, naqtılı boladı. Diskriminant 0'den ülken bolsa, 2 şeşim boladı. 2 şeşim, 2 şeşim boladı. Diskriminantı 0'ge teng bolsa, 1 şeşim boladı. 1 şeşim boladı. Al diskriminantı 0'den kişi bolsa, şeşim yok boladı. Çünkü diskriminant 0'ge teng deyinde 0'den ülken bolsa naqtılı tübir, diskriminant 0'den ülken bolsa 2 şeşim, diskriminant 0'ge teng bolsa 1 şeşim, diskriminant 0'den kişi bolsa şeşim yok. Al bizge mınau ne dep aytıp tur? Ne dep aytıp tur? Naqtılı tübir bolsun deydi. Naqtılı tübir bolsa birincisine düşöt. Naqtılı tübir bolsa diskriminant 0'ge teng deyinde 0'den ülken bolu kerek. Bol diskriminant b kvadrat alınğan 4a'sı 0'den ülken bolu kerek. B kvadrat degenimiz n kvadrat alınğan 4 minus n kvadrat qo. Alınğan 4 köbeytu a degenin 1, b degen minus 3n. Sonda n kvadrat kosulgan 12n. N jaqşan sırtına çıkarsak n kosulgan 12, n teng 0, n teng minus 12. Grafik sızıp jeretin bolsaq 0 jäne o minus 12 birinci ketedi. Minus 12 jäne 0. 1 degen san bar, 1 de berip körekşi. 1 de bersek. 1'nin kvadratı 1, 1 10. Teris 10. Bizge 0'den ülkenni al dedi. Dırıs pa? Onda cevabı kanday eken bolar? Minus şeksizdikte minus 12'ge deyin, 0'den şeksizdikke deyin boladı eken. Çünkü berilgen teñdeuler jüyesin tek bir gana şeşim bolatınday parametre. Tek bir gana şeşim deydi. X kvadrat alınğan 2y teñ a. X kosulğan y teñ a. X kosulğan y teng a. Ya? Bir gana şeşimi bolatın deydi. X kvadrat alınğan 2y teng a, x kosulğan y teng a dep. Bir gana şeşimi deydi. Onda y türlendirekşi. Y türlendirsek a alınğan x y orna koyamız. X kvadrat alınğan 2a alınğan x. Ya y orna koyduk. Kördüñizdermi mi y orna? Teng a. Ötküzeyik. X kvadrat alınğan 2a alı men alı kosu 2x alınğan a teng 0 a'nı ötküzdük. Endi qarayık. X kvadrat kosulğan 2x alınğan 2 men alınğan a alınğan 3a teng 0. Ya? Bizge bir gana şeşim deydi. Bir gana şeşim neken? Mine tur. Bir gana şeşim bol üçin diskriminant 0'ge teng bolu kerek. Bir gana şeşim. Ol b kvadrat alınğan 4 a'sı 0'ge teng bolu kerek. B kvadrat degenimiz 2'nin kvadratı kança? 4 alınğan 4 a degenimiz 1, s degenimiz minus 3 a teng 0. B kvadrat degenimiz 2'nin kvadratı 4 koyduk. Sonda 4 kosulğan 12 a teng 0. A teng minus 3'ten 1 degen cevap çıkadı eken. 8-ci esemiz. Onda kelesi 9-ci esemizge ötük. Al 10-ci esemizde ne verdi? X küp kosulgan y küp teng 7. X küp kosulgan y küp teng 7. X küp kosulgan y küp teng minus 8. Ya, endi x küpte ne deyimiz? A deyik. X küpte A, y küpte B deyik. Sonda a kosulgan b teng 7, a b teng minus 8 deyip şıkadı eken. A'nı türlendirik. 7 alıngan b. Gördünüzdür mü? 7 alıngan b orna koyayık. 7 alıngan b köbeytu b teng minus 8. Köbeytik. 7 b alıngan b kvadrat kosulgan 8 teng 0. Köbeytik 8 arjağını ötküz. Endi minus köbeytirik. B kvadrat alıngan 7 b alıngan 8 teng 0. B alıngan 8 ben, B alıngan 8. B kosulgan 1'ge jikteledi. Gördünüzdür mü? B kvadrat alıngan minus 7 bäri şıkadı. B 1 kança şıkadı eken? 8. B 2 teng minus 1 şıkadı eken. B'nın oruna 8'e kep koysak mine?
A bir minus bir çıkadı kim ne? 8. Екінші минус 1 деп қойса қосылады да А 2-міз 8 шығады. Орнына қояйық. А, А-ны бірінші қояйық. Х куб А дегеніміз минус 1-ге тең дейді. Көрдіңдер міне? Екінші Б дегеніміз 8. Y куб тең 8. Екіншісінде. Х куб тең не? А 8. Y куб тең минус 1 екен. Сонда шығатын болса бұдан X тең минус 1 шығады. Енді екеуінен. Y тең 2 шығады. Екінің көбі ғой. Sonda minus 1 de 2 degen cevap çıkadı. Ekincisine x den 2 minadan y den minus 1 degen cevap çıkadı. 2 de minus 1 degen cevap çıkadı. Al kelesi 11. Esemizde. Bılay deydi. Eğer x y jüyenin şeşimi bolsa onda mınan şeşiñizder deydi. Mine mine jerin qarasa şeşiñizder eğer mınan qarat deydi. Нан чешу аркылы x y'ni тауып, нан орнына қойыңыз дейді. Онда бірінші екеуін жеке-жеке жазып алайық. Бірінші. 3-тің x дәрежесі қосылған 1, 2-нің y дәрежесі қосылған 1. Қосылған 3-тің y дәрежесі қосылған 1, 2-нің x дәрежесі қосылған 1 деп тұрау деймін. Аха. Енді бұл жерде орын тастап кетейік қазір. Осын тап деп тұр бізге. Осын тап дейді. Ол үшін астыңғысын есепте дейді. Астында не берген екен? Соңын қарай. X қосылған 1, X қосылған Y қосылған 1 бөлінген Y тең бізде минус 3 депті. Және X қосылған Y қосылған 1 қосылған XY бөлімінде не деп тұр екен? XY. Иә? Тең 2 деп берілген екен. Осы жүйені шығарыңыз дейді. Енді мына жерден кішкене реттеу жүргізіп алайықшы. Бірінші мынаны табыңыз дейді, мынау арқылы. Мынандай кішкене реттеу жүргізіп қой, көбейтейік. Екеу көбейтіледі. 3 2 y. Екіншісі көбейтіледі. Қосылған 3 2 екеу көбейтсе. 2 y қосылған 1. На тең екеу қосылған. Екеу көбейтсе 6 x y екеу көбейтсе 3 y екеу көбейтсе 2 x қосылған 1 шығады екен. Ал 3 x y ке 3 жаңа мына жерден 3 x y дегенбіз, мына жерде қате болып кетті. 6 x y болады. Неге? Балалар 3 x пен 2 x көбейтсе 6 x y. 6 x y 6 x y болсақ 12 x y. 3 x ке 2 x қосса қанша болады? 5x. 2 y-ге 3 y қоссақ 5 y. 1-ге 1-ді қоссақ 2 болады. Реттеп жүрсек 12 x y 5 жақтан сыртына шығарсақ x қосылған y 2 деп тұр екен. Түсінді ма? Реттеп жүргізіп қойдық. X y табайық, x қосылған y табайық. Енді бірінші ортақ бөлімге келтіреміз. Ортақ бөлімге келтірсек x y ортақ бөлімі. Y керек, x керек, көбейтейік. X y қосылған y екеуін бөлсем қосылған x y қосылған x тең минус 3 екелес x қосылған y қосылған 1 қосылған x y тең минус 3 2 келесі бір рет реттеу жүргізсек болды. Қараңыздар, бір рет реттеу жүргізейік. Сонда x y x қосылған y тапсақ болды. Енді қараңыз, x y де нешеу бар? Екеу. 2 x y қосылған x қосылған y болады, е міне? X қосылған y. Бөлімінде x y тең минус 3. X y екеуін реттеп жүргізсек, x қосылған y, е? Қосылған 1 қосылған x y бөлімінде x y тең 2. Түсінікті болып жатыр ма? Қарайық, x y не? X y а дейік та. X қосылған y-ді b дейік. A деп қоятын болсақ не болады екен? 2a қосылған b бөлімінде a тең минус 3. Келесі x қосылған y-ді неге тең бізде? B-ға тең. B қосылған 1 x y a бөлінген a тең 2. Пропорция жасайық. Пропорция жасайтын болсақ 2a қосылған b тең минус 3a.
Екінші пропор сөздің бір қосылған, бір қосылған, бір қосылған а тең 2а. Біріншісінен бұны түрлендірсек. Бұны түрлендіретін болсақ, минус 5а болады екен. Екіншісіне кеп қоямыз. Минус 5а қосылған бір қосылған а алынған 2а тең 0. Бұл жерін а тауып алуға болады. Минус 5а-дан а-ны қоссақ минус 4а. Оған 2а. Минус 6а. Бірдім жақып түксек минус 1. А тең 6-дан 1 шығады. А-ны орын 6-дан 1-ді қоссақ бұл тең минус 6-дан 5 шығады. А деген не? А дегенім x, y-ден қанша шығады? А деген. 6-дан 1. X қосылған y деген. Б. Минус 6-дан 5. Дұрыс па? Енді әкеп x қосылған y қанша? 6-дан 1. X қосылған y 6-дан 1. Әкеп қоямыз. Ям жер кішкене қылып. Жазып жіберем, қараңыздар. Қосылған 2 тең 6-дан 1. 12 көбейту x y. Міне x y-ымыз тауып тұр. 6-дан 1. Қосылған 5 көбейту минус 6-дан 5. Мына жерді кішкене алайық. Минус 6-дан 5. Көрдіңіздер ма? Минус 6-дан 5. Және қосылған 2. Иә. Бұл жерден есептейтін болсақ, жауабында бізде минус 6-дан 1 шығады. Есептеп көрсеңіздер болады. 2-2-ке 4. 4 қосылған минус 6-дан 20 болғанда бізде минус 6-дан 1 деген жауабы шығады екен. Балалар түсінді болды ма? Онда 12-ші есеп көрейік. Одан бастап жазайын. Яғни бірінші, мындан бастайық. Формулалар жазып қояйын. Епат x модель ішінде а болса. Егер а 0-ден кіші болатын болса, шешім болмайды. Өйткені модельден теріс сан шықпайды. Біріншісі бұл. Бізде жаңадан айтып атқан бізде бірінші. Я, бірінші деп ашып жазып отырайын. Сіздерге бірінші формуламыз қандай екен? Епат x модель ішінде тұрған а. А 0-ден кіші болса, шешім жоқ. Өйткені теріс сан болса болмайды. Модельден теріс сан шықпайды. Екінші формуламыз. Егер епат x. Я, а. А 0-ден үлкен болатын болса, 0-ден үлкен болатын болса, онда біз 2 рет шығарамыз. Яғни жер кішкене сен қарамайтын сияқты, я қазір жер кішкене дұрыстап жүрейік. Екіншісі, епат x-іміз модель ішінде а. А 0-ден үлкен болатын болса, онда 2 рет шығарамыз. Епат x тең а, епат x тең минус а деп 2 рет шығарамыз. Бұл біріккен болады. Біріккен қиылысқан келесі сабақтарда да тағы да жақсылап түсіндіретін боламыз. Түсінді ма? Үшінші формула екі жағыда модель болса. Мысалы үшінші. Екі жағыда епат x. Екі жағыда модель. Екі жағы. Көріңіз бе? Бір жағында ғана. Екеуде модель болатын болса. Екіде ойда модель болсын болса. Онда екеуінің квадраты деп шығаруға болады. Квадрат епат x. Модельді алып тастап, квадраттап, екеуін жеке-жеке квадрат деп шығаруға болады. Ал енді бізде төртінші формула. Егер епат x, епат x, тең gx болса, жай ғана модель емес. Бір жағы модель, бір жағы жай. Екеуде функция болатын болса, онда шығарамыз gx-ті. 0-ге тең емесе 0-ден үлкен деп аламыз. Үлкен теріс сан болса болмайды. Содан 2 рет шығарамыз. Епат x. Епат x. Яғни тең gx. Минус епат x. Тең gx деп 2 рет шығарамыз. Осының біріккенін алып, одан кейін қиылысқан болып кетеді екен. Бір рет минуспен шығарамыз. Бұл сіздерге формула ретінде түсіндіріп атырмын. Бесіншісі. Я бесіншісі. Есеп арқылы түсіндірейін бесіншісін. Осы бес формуланы біле тұрыңыздар қазірше. Яғни осыларға қарап есеп шығарады екеміз. Мысал, бірінші есепке мысал келтірейін. Бір-бірден мысал келтірейін. Бірінші есепке мысалы былай болуы мүмкін. 3x қосылған 1 тең минус 7. А 0-ден кіші теріс сан. Модельден ешқашан теріс сан шықпайды, шешімі жоқ болады. Екіншіге мысал келтірейік.
2 2 салынған 4 тең 5. Оң сан. А деген жолдан оң сан. Онда 2 рет шығарамыз. 2 2 салынған 4 тең 5. 2 2 салынған 4 тең минус 5 деп 2 рет, 2 рет шығарамыз. Көресіңдер ме міне? 2 рет. Сонда x тең өткізсек 9, 9 өткізсек 4 жарым. 2 x тең минус 1, x тең минус 4-нан 5. Сонда 2 жауап шығады екен. 2 мысалға мысал келтірдік па 2 есеп? Енді 3 пен 4-ке мысал келтірейін. Онда өшіріп сайық, 3 пен 4-ке қандай мысалдар керек? Мысал, 3-ге 2 жағы модель болса. 2 x салынған 4 тең. 2 қосылған 3 дейді, 2 жағы модель. Көрдіңіз бе? 2 жағы модель. Онда не істейміз? Квадраттаймыз. 2 x салынған 4-тің квадраты 2 жағы модель болса тең. X қосылған 3-тің квадраты дейміз. Бір жағын өткіземіз. 2 x салынған 4 алынған x қосылған 3-тің квадраты тең 0. Қандай формула? A қосылған бо, A алынған бо деген формула келеді. 2 x салынған 4 алынған x алынған 3. Бірінші алайық. A алынған бо, 2 x алынған 4 қосылған x қосылған 3. Міне. A алынған бо, A қосылған бо тең 0. Сонда не шығады? 2 x-тен x тасақ, 2 салынған 7. 2 x x болсақ, 3 x алынған 1 тең 0. Сонда x тең 7, x тең 3-тен 1 деген 2 жауап шығады екен. Мысал мен алып отырмын. Бұл 3-ші мысал, 3-ші формулаға мысал келтіріп отырмын. 4-ке келтіріп берейін сіздерге оңай болу үшін. Қараңыздар, 4-ші мысалда мынандай, 4-ші мысалға, 4-ші формулаға есеп. 2 x алынған 4 тең 2 x қосылған 5. Оны шығарудың әдісі бірінші x қосылған 5 неден үлкен дейміз? 0-ден үлкен. Яғни теріс сан болуы керек. 2 x қосылған 5 0-ге теңіз 0-ден үлкен дейміз, сонда минус 5. 2 рет шығарамыз. Қалай? 2 x бірінші салынған 4 тең 2 x қосылған 5, екіншісі 2 x салынған минус 2 x салынған қосылған 4. Көрдіңіздер ме? Бірінші рет өзімен шығады. 2 x алынған 4, x қосылған 5. Иә? Екінші рет. Екінші рет. Минус 2 x қосылған 4 тең x қосылған 5 деп 2 рет шығарамыз. Көрдіңіздер ме? Бірінші анықтау үшін қазақтық 2 рет шығарамыз. Сонда 2 x-тен x тасақ, 2 x тең 9. Мына жерде минус 3 x тең былай өтеді 1, x тең минус 3-тен 1. Бірақ бізге не дейді? Минус 5-тен үлкенін ал дейді. Минус 5-тен үлкен. Екеуі де үлкен, екі жауапты да аламыз. Яғни минус 5-тен үлкенін ал деп тұр. Түсінікті болды ма? Сонда формула. 0-ден үлкен деп бір рет аламыз. 2 рет шығарамыз. Бірақ содан үлкен санын аламыз. Түсінікті ба? Бұл сіздерге түсіндіріп жатқан есеп. Онда бірінші есебімізден бастап сіздерге түсіндірейік. 4 формула түсінікті болды ма? 4-теу 0 тұрып тұрып жақсылап тұрып жаттап аламыз. Бірінші есеп. Модель ішінде x квадрат алынған x қосылған 1. Иә, алынған 2 салынған 3. Алынған 2 алынған 3 тең минус x минус 1. Қай формула келеді? Қараңыздаршы, модель тұр. Тура міне. Модель dx екеуі де функция, сан емес. Осыған келеді. Онда бірінші не дейді екенбіз? Dx-ті 0-ден үлкен дейміз. Көрдіңіздер ма? Яғни dx-ті 0-ден үлкен. Мына жерде x деген мынау міне минус x минус 1-ді 0-ге теңіз 0-ден үлкен дейміз. Минус x 1 x минус 1-ден кіші дегенді аламыз. Екі рет шығарамыз міне. Бір рет өзі шығады. Көрдіңіздер ме? Бір рет өзі. Шығарайық. X квадрат алынған x алынған 3-тен минус x минус 1 өзі шығады. Екінші рет. Епат x-ін қалды не жазамыз? Минус жазамыз. Сонда минус x квадрат минус жазамыз. Минус x квадрат қосылған 2 қосылған 3. Епат x-ін алды, минус жасамыз. Минус x минус x квадрат қосылған 2 қосылған 3 тең минус x минус 1 болады екен. Көрдіңіздер ма? Екі рет жазамыз. Енді шығарамыз. X квадрат мына минус x пен минус x қысқарады. Бірде өзгерсе қосылған 1 болады, минус 2 тең 0, x квадрат тең 2, x тең плюс минус түбір арасында 2 деген 2 жауап бар екен. Иә, енді екеуін екіге бөліп алайық. X тең түбір арасында 2, x тең минус түбір арасында 2 деп бөліп қоямыз. Келесін шығарамыз. Өткізейік. Минус x квадрат, мына минус x қосу x болады да қосылған 2x, минус 1 қосылған 1 болады да 4 тең 0.
минусқа көбейсек, x квадрат минус 2x минус 4 тең 0. Дискримант тексерсе, 2-нің квадраты 4. Алынған 4 көбейту минус 4 тең 20 шығады. 2 плюс минус 2 тұбырасында 5. 20 дегеніміз 2 тұбырасында 5. 4 пен 5-нің көбейтіндісі. 2-нің жақшан сырына шығасам, сонда x тең 2-нің жақшан сырына шығасам. 1 алынған тұбырасында 5 және 1 қосылған тұбырасында 5 деп шығады. 2-нің жақшан сырына шығарам, сонда 1 плюс минус тұбырасында 5 қалады, 2-мен қысқарады. Қарашы, енді бізге не деген шарт қойды? Минус 1-ден кішісін ал дейді. Минус 1-ден кішісі қайсы? Мынау бізде минус 1-ден кіші. Мынаны алмаймыз. Өйткені минус 1-ден үлкен, минус 1-ден кішісін ал дейді. Қайсы минус 1-ден кіші? Мынау бізде минус 1-ден кіші. Бір алынған тұбырасында 5. Мына алмаймыз. Сонда ең соңғы жауабын мына жерге жазып қоятын болсақ, жауап дейміз, минус тұбырасында 2 мен 1 алынған тұбырасында 5 тең 2 жауап болады екен. Түсіндім. 2x алынған 3 тең 11. Қайсыған келеді? 2 міне тура келіп тұр міне. Формула 11. Бірақ 11 деген а деген 0-ден үлкен дейді. Оңсаң ғой, онда 2 рет шығарамыз. Қалай шығарар екенбіз? Epat x тең a. Epat x тең минус а деп 2 рет шығарамыз. Мына жерге минус қойып қояйық. Минус а деп 2 рет шығарамыз. Шығарайық. 2x алынған 3 тең 11, 2x алынған 3 тең минус 11 деп 2 рет шығарамыз. Көріңіздер ма? Міне, 2 рет сан болғанда. Сонда 2x тең 14, x тең 7, 2x тең минус 8, x тең минус 4. Жауап минус 4 және 7 деген жауап болады екен. Онда біз келесі есепке өтейік. Модель ішінде 3x квадрат алынған 3x тура ұқсайды. 3x квадрат алынған 3x қосылған 5 екі жағдан моделі тура жаңағы біз іздеген есеппен ұқсайды екен. 2x квадрат қосылған 6x алынған 3. 4-ші есеп. Онда екі жағын квадраттаймыз. 3x квадрат алынған 3x қосылған 5-тің квадраты алынған тең 2x квадрат қосылған 6x алынған 3-тің квадраты. Сонда не шығады екен? 3x квадрат алынған 3x қосылған 5-тің квадраты алынған 2x квадрат қосылған 6x алынған 3-тің квадраты тең 0. Көрдіңіздер ме? Бір жағын өткізсек. А қосу бо, а алу бо. А алу бұны бірінші жазайық. 3x квадрат алынған 3x қосылған 5 алынған 2x квадрат алынған 6x қосылған 3. А алу бо. Екіншісі. А қосу 2x квадрат қосылған 6x алынған 3 тең 0 деген болады. Ал енді реттеу жүргізейік. 3x квадраттан 2x квадрат тастасақ, x квадрат минус 3-ке минус 6-ны қоссақ, минус 9x, 5-ке 3-ті қоссақ, 8. Келесі екіншісі. 3x квадрат 2x квадрат тастасамыз, 5x квадрат минус 3-ке 6x-ті қоссақ, қосылған 3x, 5-тен 3 тастасақ, 2 тең 0. Енді жеке-жеке 0-ге теңейміз. X квадрат алынған 9x қосылған 8 тең 0 дейміз. X алынған 8 бен X алынған 1-ге жіктеледі. Сонда X тең 8, X тең 1 деген шығады. Келесі екіншісін шығарамыз. 5X квадрат қосылған 3X алынған қосылған 2 тең 0. Дискримант тексереміз. 3-тің квадраты 9 алынған. Деп, түсініп отырмыз ғой. 4 көбейту 5 көбейту 2. Минустан шығады, шықпайды. Жауабы сонда 1 мен 8. Екі жағын модуль берсе не істейміз? Квадраттаймыз. Келесі есеп өтейік. 5-ші есеп. X квадрат алынған 4x. X квадрат алынған 4x қосылған. X алынған 3 қосылған 3 тең 0. Тура қай формулаға келеді? Ешқайсына келмейді. Онда тура жаңа сияқты модельдің үшін x алынған 3 0-ге теңіз 0-ден үлкен десем, модельдің үшін 0-ден үлкен десем, өзі шығады, өзі. Тура не тұр өзі шығады. X квадрат алынған 4x қосылған 2 алынған 3 қосылған 3 деп өзі шығады. Бірінші рет, бұл біріншісі. Екіншісі, x алынған 3-ті 0-ден кіші дейін. 0-ден кіші деген не сөз? 0-ден кіші дегенсіз модельдің үші теріс сан. Теріс сан болса алдына минуспен шығады. Мына жерде минус көрсетеміз. Сонда x квадрат алынған 4x минус x алынған 3 қосылған 3 тең 0 болып шығады. Көрдіңдер ма? 0-ден үлкен десек өзі шығады. Тура өзі шықты. 0-ден кіші десек алдында минуспен шығады да, алдында плюс негізі көреді.
минусқа өзгертеді. Екеуін жеке-жеке шығарамыз. Біріншісін шығарайық. Біріншісін шығарсақ бізде біріншісін реттеп жүрген x 3-ін жақ өтеді. x 3-тен үлкен келісесіздер ма? x квадрат алынған 3x болады да 3-пен 3 қысқарады. Тең нөл. Сонда x жақсын сырына шығарсақ бұл бізде біріншісі. x алынған 3 тең 0, x тең 0, x тең 3. 3 деген жауап тұрады. 3-ке тең емес 3-тен үлкен дейді. 0-ді алмайды. Енді екіншісін шығарайық. Екіншісі бізде x 3-тен кіші. Көрдіңіздер ме? 3-тен кіші. x квадрат алынған x болады да минус 4-ке минус 1-ді қоссақ минус 5x алынған болып кетеді. Мына минус минус қосылған 3, 3-пен қосылған 6 тең 0. x алынған 3 пен x алынған 2-ге жіктеледі екен. x тең 3, x тең 2 дейді. 2-нің жауап қалады. 3-тен кішісін ал дейді. 2-ні алады, 3 алынбайды. Екеуінің жауабын жинақтаймыз. Бірінші қай жауап алынады? 3, екінші де 2. Және 2, және 3 деген жауаптар болады екен. Түсінді ма? Бұл 5-ші формуламыз біз бұл жерде тастап кеткен. Иә, модельдің үшін 0-ге тең 0-ден үлкен десек, өз шығады, 0-ден кіші десек, алдына минуспен шығады екен. Түсінікті болса келесі көтейік. 9-ші есепті көрейік. X квадрат алынған 3x қосылған 2-нің квадраты. Тең 3x алынған x квадрат, 3x алынған x квадрат алынған 2 депті. Бірінші, түбірден шығарғанда неге аламыз балалар, естеріңізде болсын. Түбірден шығарсақ, міндетті түрде модельге аламыз. Түбірден шығарсақ. Жұп түбірден шығарсақ. X квадрат алынған 3x қосылған 2 модель ішінде. Мынада минус таңба шектейік. X квадрат алынған 3x қосылған 2. Оқсады ма? 2 оп оқсас. Минус таңба пайда болды. Қайсынан оқсайды? 6-шы формула. 2 оп оқсас. Бірақ минус таңба пайда болды. Онда 6-шы формула. E под x қандай? 0-ге тең немесе 0-ден кіші болу керек. X квадрат алынған 3x қосылған 2 0-ге тең немесе 0-ден кіші болу керек. Түсіндіңіздер ме міне? 2 оп оқсас. E под x орнады міне. Жазсаңыздар e под x тең минус e под x көрдіңіз ба? E под x орнында тұрғанда 0-ден кіші дей саламыз міне. Формула бойынша. Түсінсеңіздер болды. Онда ары жағын шығара саласыз. X алынған 2 мен x алынған 1. Сызамыз x тең 2, x тең 1. Өйткені теңдік бар ғой. 1, 2. Ортада не бар? Мынақта 0 бар. 0-ді қойсақ теріс. 0-ді қойсақ теріс. 2 теріс оң, теріс оң. Теңсіздік өткенде тағы да жақсылап тұрып түсіндіретін боламыз. 0-ден кіші дегенде минус болады. Жауап не болады екен? 1 мен 2-нің арасы деген жауап шығады. Бұл бізде 9-шы есеп. Онда 10-шы есеп көтейік. 1-дің квадраты. Квадраты. Қосылған x қосылған 1 модель ішінде x қосылған 1 алынған 2 тең 0. Бірақ осы кезде бір нені түсіндіріп кетейін. Жұп дәреже деген және тақ дәреже туралы. X квадрат жұп дәреже. Модель ішінде x-нің квадраты деп модельге алып квадраттап жазуға болады. Мысалы, x алынған 1-дің 4 дәрежесі десек, оны x алынған 1 модель ішінде 4 дәреже деп жазуға болады. Тағы мысалмен x алынған 8-дің 8 дәрежесі десек, x алынған 8 модель ішінде 8 дәреже деп жазуға болады. А бірақ естеріңізде болсын, тақ дәрежеде ешқашан болмайды. Модель ішінде x-тің көбі деп жазу қате. Тақ дәрежеде ешқашан деп жазбаймыз. X алынған 3-тің көбі, ол модель ішінде x алынған 3-тің көбі деп жазуға мүлдем болмайды. Қандай дәрежеге ғана жазады екенбіз? Жұп дәрежелі болса ғана жазамыз, тақ дәрежелі болса жазбайды екенбіз. Онда бірінші есебімізде бірінші беріп тұрған қандай дәреже балалар? Бұл бізде бірінші беріп тұрған тақ дәреже. Сондықтан не деп жазуымызға болады екен? Тақ дәреже болғандықтан біз модель ішінде x қосылған 1-дің квадраты деп жазуға болады. X қосылған 1 алынған 2 тең 0. Ал бұл жерде біз x қосылған 1-ді не деп аламыз? Жаңа айнымал енгізіп x қосылған 1-ді бір t теңесек. T деп теңесек. Иә, онда қалай болады екен? T квадрат қосылған t алынған 2 тең 0. Келісесіздер ме? Енді жіктеу. Жіктегенде мен бұрыннан үйреніп келе жатсыздар, тіке жіктей салайын. T қосылған 2 мен t алынған 1-ге жіктеледі, тең 0. Енді не істейміз? Жеке жеке 0-ге теңейік. T тең минус 2, t тең 1. Екеуі шықты ма? Енді t-ның орнына әкеп қоямыз.
x kosulgan bir model içinde minus 2 x kosulgan bir teng bir. Şimdi minus 2 olsa ne isteyim? Şeşim yok. Sebebi modelden tersan, eşkaşan, şıkmaydı şeşim yok. Kelesi ne şere çıkaramız? 10 son bolğanda 2 kere çıkaramız. X kosulgan bir teng bir, x kosulgan bir alıngan bir. Sonra x teng 0, x teng minus 2 çıkadı. 2 cevapta aladı 2 istemiz. 2x kvadrat alıngan 6. 6 bölümde model içinde x alıngan 1. Teng. Model içinde x kosulgan 3. Model içinde x kosulgan 3. Eñ jazayık. 2 x kvadrat ne deyip jazıp model içinde x'in kvadratı alıngan 6 deyip jazıp olat. Model içinde x alıngan 1. Teng model içinde x kosulgan 3. Model içinde x'e ne deyimiz? Model içinde x'e t deyimiz. Model içinde x'e t deyimiz. Sonra ne bolat eken? 2 t kvadrat alıngan 6, t alıngan 1 teng t kosu 3. T teng emes 1'ge deyip alamız. Proporsiya jasauğa bolat. Eñ köbeytek. 2 t kvadrat alıngan 6 teng t kosulgan 3 jäne t alıngan 1. Ya t alıngan 1. Eñ köbeytek. 2 t kvadrat alıngan 6 ekeun köbeysek t kvadrat ekeun köbeysek minus t ekeun köbeysek 3 t ekeun köbeysek minus 3 bolat eken. 2 t'dan t kvadratta aytemiz alamız ötküzeyik t kvadrat kalan. Minus t'a 3 t'ni olsan 2 t o sol jağını ötküzeyik minus 2 t minus 6 minus 3 kosulgan 3 bolup ketedi da bu jaqtan minus 3 teng 0 bolup kalat eken. Sonda t alıngan 3 ben t kosulgan 1'ge jikteledi eken. Sonda t teng 3 t teng minus 1 şıgadı eken. Dırıs ba? Endi modelde akıp koyamız. Biz model aslında x ne dedik t dedik. Model içinde x teng 3. Model içinde x teng minus 1. Birinciden şeşim şıkmaydı. Ekincisinde x teng plus minus 3 degen cevap şıgadı eken. Onda kelesi sep kötüyük. Beşinci septe bizde. Model içinde x alıngan 1 kosulgan 8 alıngan 2 kosulgan 2 x alıngan 3 teng 4 деп белген экен. Бул эсепти мен түшүндүрүп кетейинчи. Биринчи эмне иштейбиз? Эң биринчи модельдин ичин 0го теңейбиз. Мын жакта белгисиз болуп мүмкүн 2 x дегендер, бирок алар карамайбыз. Тек модельде тургандарга гана. Модель деген түшүнөсүз бе? Абсолют чамада. Модельде тургандарга гана карайбыз. Onda bu yerde ne çıkadı? X teng 1 çıkadı. Modelin üçün 0'ge teñimiz degen söz bulay. X alıngan 1 teng 0, sonra x teng 1 çıkadı. İkincisi x teng 8 çıkadı, x teng 3 çıkadı. Endi ya birinci interrogatif adis sıyaqta sızamız tam basını anıqtau. Yani tüsündüreyin. 1 3 8. Yani kişinin ülken qara jazamız. 1 3 8. Jazıp alamız. Mana jer birde bir kişkene tayıp jazayın 1. Жүргө мына жакка жазабыз энди модельдин ичиндегилер тизип жазабыз. Модельдин ичинде кандай бар? X алынган 1 жана 8 алынган 2 жана 2 алынган ши модельдин ичиндегилерди туура осылай ирети менен жазып чыгабыз. Энди таңбасын аныктайбыз. Бир тең киши кандай сан бар? Бир тең киши бул жерде 0 деген сан бар. Я түшүнүп алсаңбы? 0ды коёк. 0ды койсак минус, 0ды койсак оң, 0ды койсак минус деген сандар чыгат экен, я? Ал келеси 1 мен 3 тең арасында кандай сан бар? 1 мен 3 тең арасында 2 деген сан бар. 2ни коёкчу, 2ни койсак оң, 2ни койсак оң, 2ни койсак терис. 3 мен 8тин арасында не бар? 5 деген сан бар. 5ти койсам оң, 5ти койсам оң, 5ти койсак оң болот экен. Ал 8ден үлкен не бар? 9, 10 деген сыяктуу бар. 9ду коюп берейик. 9 ой 9дан 1ди алсак 8 оң сан, 9ду койсак терс сан. 9 минус болуп кетет, 9 койсоң 10 сан. Энди бул жер 4кө бөлүп карастырабыз. 4 аралык бар мен. 1 аралык, 2, 3, 4 деп атыр 4 аралык. Биринчисин минус чексиздиктен 1ге дейин деп тек жакшы менен алам. 1. Экинчисин аламын, 1ден 2ге дейин деп бир жай жакшы алсам болот. Бир реттик болсо болот. Эки жер камтылып турат го. Үчүнчү рет. Я. 2ге дейин деп 2 жок го бул жерде. Минус чексиздик 1ге дейин, 1ден 3ке дейин. 3'ten 8'ge deyin. Yani 8'ge deyin. Sonra 4'ün jağday 8'den jay jaqsa 8'den çeksizlik deyin degen söz. Birincisini qarastırayık.
минус x-тике дейін бір аралығында мына таңбалар деген алдына қоямыз. X алынған бірдің алдына минус таңба қоямын. Көрдіңіздер ме? Міне, X алынған бірде тұр моделден шыққан. Минус таңба тура соның алдына кеп қоямын. Сонда не шығады? Мен жерге минус таңба кеп қойсам. Минус x қосылған бір болады. Екіншісіне 10 таңба кеп қой. 10 мың өзі болады да 8 алынған x шығады екен, иә? Үшіншісіне x алынған шығады. Минус таңба қоямын жерге. Сонда не болады? Минус таңба болса минус 2x қосылған 6. Минус 2x қосылған 6 тең 4 болып шығады екен. Түсінді ма? Енді қарайықшы. Минус x-ге минус x, минус 2x, мен минус 4x деп алам. Бірге 8 қоссам. 9, 9 6 қоссам. 15, мына жаққа минус 15 болып өтеді да. Минус 11. x-тен 11 бөлінген 4, яғни 2.4/3. Яғни маған мына жауап мынаның арасына түсу керек. Мына жауап түсе ма? Түспей жауап қалмаймын. Мысалы x-тен 0 деген шықпаса жауапқа түсер еді. Минус x-тен 1-дің арасында 0 бар деп алар еді. Бірақ бұл жерде 2.4 деген минус x-тен 1-ге дейін түспей түссе жауап қалам, түспесе алмаймын. Бірінші еске сақтайтын нәрсе. Көрдіңіз бе? Бұл жауап арасында түсе аламын, түспесе алмаймын. Екіншісін қарастырамыз. Турасы ма? Біріншісінің орнына қой, мон таңба. X алынған 1 шығады. Екіншісіне 8 алынған x-ің алдына 10 таңба қой, өз шығады. 8 алынған x. Үшінші минус таңба қоямын міне. Минус 2x қосылған 6 тең 4. Енді есепте 2 қысқарады. Минус 2x қалады екен. Минус 1-ге 8 қоссаң 7. 7-ге 6-ны қосайық. 7-ге 6-ны қосса 13 жақ өтеді да минус 9 болады. X тең 4.5. Арасына түспейді. Бір мен үшінің арасына түспейді. Бұл жерде де шешім жоқ. Бұл жерде де шешім жоқ. Арасына түсу керек. Үшінші 3 пен 8-дің арасы. 3 пен 8-дің арасы, міне 3 пен 8-дің арасы. Барлығы 10 таңба. 10, 10, 10. Үшеуі де 10 таңба. Көрдіңіздер ме? Өзі шығады екен. 2 салынған 1, 8 алынған 2, 2 салынған 6, тең 4 деп өзі шығады. Енді есептейік. Міне 2x ойлатын болсам, жерде 2x қалады екен. Минус 1-ге 8 қоссақ, 7, 7-ден 6-ны алсақ 1. Мына жаққа минус өтеді да, бұл жақта 3 болып қалады, x 1.5. 1.5 арасына түсе ме? Түспейді, онда шешім жоқ. Төртінші түрлі жағдай, 8-ден шексіздік. Біріншісінде көрдіңіз, x алынған 1-дің алдына 10 таңба қоямын. Сонда x алынған 1 өзі шығады. Екіншісіне минус таңба қоямын. Сонда не болады? Минус 8. Міне, екіншісіне минус таңба қойсақ, минус 8 қосылған 2 шығады. Үшіншісіне көрдіңіздер ме? 10 таңба өзі шығады. 2x алынған 6 тең 4 деп өзі шығады. Енді есептейікші. x 4x минус 8-ге минус 1 минус 9, мына минус 6 мен минус 15 мына жаққа қоссе қосу 15 болады да тең 19, яғни x тең 19 бөлінген 4 ол 4.4/3, яғни 8-ден үлкен емес. Сондықтан бұл жерде шешім жоқ. Барлығында 4-тен шешім жоқ болғаннан кейін онда да ең соңғы жауапта шешім жоқ. Себебі 4-тен біріккенін алу керекпіз, бірақ 4-тен шешім жоқ. Сондықтан бұл есепте шешім жоқ болады екен. Мен 8-ші есеп. x модель ішінде x алынған 4 қосылған x алынған 5 тең 12 деп тура осылай шығарамыз. Модельдің іштерін 0-ге теңейміз. X тең 0, x тең 4, x тең 5. Аралық сызамыз 0, 4 және 5. Жазамыз модельдің ішіне x. Мына жерге әдемілеп жазайық. X алынған 4, x алынған 5 деп модельдің іштерін жазамыз. 0-дің кіші санды беріп көрейікші. 0-дің кіші. 0-дің кіші не бар? Минус 1 бар. Минус 1 деп өлсек, минус. Минус 1 деп өлсек, минус. Минус 1 деп өлсек, минус 6 болады да минус. Үшеуі минус. 0 мен 4-тің арасындағы санды берейік. 1-ді берейік. 1-ді берсек 10, 1-ді берсек теріс, теріс. 4 пен 5-тің арасында 4.5 бар. 4.5-ді берсек 10, 4.5-ді берсек 10, теріс. 5-тен үлкен 6-ды берсек 10, 10, 10. Барлығы 10 таңба екен. Енді 3-ке бөліп қарастырамыз. Бірінші жағдай 4-ке бөліп. Минус шексіздіктен 0-ге дейін. Екіншісі 0-ден 4-ке дейін. Үшіншісі 4-тен 5-ке дейін. Төртіншісі 5-тен шексіздікке дейін деп бөліп қарастырамыз. Жауаптарын жинақтаймыз. Минус шексіздіктен 0-ге дейін болғанда қандай таңба екен? Барлығына теріс таңба. Минус қойсақ, минус x, екіншісіне минус қойсақ, минус x қосылған 4. Үшіншісіне минус қойсақ, минус x қосылған 5 тең
12 çıkaramız. 1, 2, 3. 3 minus 2. 4'ke 5 olsak. 4'ke 5 olsak 9. Mıncağa minus 9 boyutu da 3 kaladık. X'den minus 1. Minus 1 deyken cevap katısı. Gördünüz mü? Arasında düzeltir. Minus 1. Cevap kalamız. İkincisi. 0'den 4'ke deyin deyin. 0'den 4'ke deyin. Birincisinde 10 tamba. X'in gözü yazdı. Gördünüz mü? Birinci 10 tamba. X alınan 4'ün alınan minus koyam. Minus x kosulan 4. X alınan 5'in alınan minus koyam. Minus x kosulan 5'den 12. 2 o kız karadı. X'den minus x kaladı. Ne gördünüz mü? 2 o. 4'ke 5 kosulam. 9 mıncağa minus 9 bu ötedi. Minus 9 bu ötedi. 4'ke 5 kosulduk. 4'ke 5 kosulsak 9 minus 9 bu ötedi. Bu jakta 3 kana kaladı. 2 3 kana kaladı. Ya, sonunda x'ten minus 3 boladıkken bu çeşimge kırmaydı. 0 men 4'ün arası bolu gerek. 3-cü 4 men 5'nin arası bolu gerekken kanday? 10 tamba, 2-cisi 10 tamba. 1 men 2 10. 1-cisine 10 tamba koyam. 2-cisine 10 tamba koyam. X alınğan 4 boladı. 3-cisine minus tamba ekken. Minus tamba ne boladı? Minus 2 kosulğan 5 ten 12. 2 o kısqaradı, sonunda x çıkadı ekken. Minus 4'ke 5 tosam. Minus 4'ke 5 tosayın. 1, 1'in jaka minus 1 ötedi, sonunda 11 çıkadı ekken. Bırak 11 cevapka tüspeydi. 4 ben 5'nin arası olu gerek. 4'üncü 4 jağday. Barlıq 10 tamba, öz-özün jazam. 2, 10 tambanı koysam. 2, alınğan 4, 10 tambanı koysam. 2, alınğan 5, ten 12. 1, 2, 3, 2, minus 4'ke minus 5 tosam. Minus 9. Mıncağa kosulğan 9 bu ötedi 21 boladı. Kosulğan 9 21 boladı da x'ten 7 çıkadı. 7 degen cevap kiredi. 5 degen mümkün. Sonda jıynaqtağanda cevap birinen çıktı. Minus 1. Nege çıkmadı? Nadan 7. Minus 1 jäne 7 degen cevap boladı eken.